Армысыздар, назарларыңызда бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы студияда Мирамгүл Салқынбаева. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Облыс әкімдігіндегі аппарат жиынында өңірдегі автокөлік жолдарын жөндеуге күзгі жауын шашынға қалдырмау мәселесі қарастырылды. Қарағандыда шенеунік кабинетін ішінен жауып алып, келушілерді қабылдаудан бас тартқан. Қаламызда Қарағанды облыстық терроризмге қарсы штаб жасағының қатысуымен жоспарлы оқу-жаттығу өтті. Саран қаласының тұрғындары бір айдай ауыз сусыз отырған. Оған қоса Федоровка ықшам ауданындағы көпірді көктемде жөндеуге тапсырма берілгенмен мәселе әлі шешімін таппай келеді. Облыс әкімдігіндегі аппарат жиынында өңірдегі автокөлік жолдарын жөндеуге күзгі жауын шашынға қалдырмау мәселесі қарастырылды. Наурыз айында облыс әкімі Федоровка ықшам ауданында халықпен және ондағы саяжай иелерімен кездескен. Нәтижесінде су бөгеттері мен көпірді жөндеуге қаржы бөлінген болатын. Алайда көпірдің жөнделмей қалғанда халықтың наразылығын аймақ басшысы ақпарат құралдарынан бірақ естіген. Көпір құрылысының құжаттары кеш дайын болды. Енді бір аптада көпірдің құрылысы аяқталмақ. Диаметром 159 мм, 90 метров, а также перенаграждение из профильной трубы 50 на 50-40 метров. Параллельно приступили уже управление природных ресурсов по расширению русла реки самого. Ал Саран қаласында халық 42 айында ауыз сусыз қалды. Сала мамандарының айтуынша, ArcelorMittal компаниясы жөндеу жұмыстарына байланысты суды тоқтатып тастаған. Бүгінде құбырларды тазалау жұмыстары жүргізілуде. Почти весь сентябрь люди без воды сидели. Это из года в год в течение нескольких лет повторяется. Аппарат отырысындағы тағы бір мәселе аймағымыздағы жолдар салынып жатыр. Бірақ күзгі жауын шашынға іліктірмей, жоспарланған жолды салып бітіру керек. Алайда Сәтбаев қаласында әлі күнге жолдар салынып жатыр. Егер де жолдар жөндеу жұмыстары толық бітпесе, келесі жылға қалдыру керек дейді облыс әкімі. Ендігі жолдарды жөндеуді аяқтау қажет. Әскербек қазан айы келді. Одан да әрі қарай жұмысты тоқтатыңдар. Жауын шашында жолдар сапалы жөнделмейді. Республикалық Қарағанды-Павлодар тас жолы жөнделіп жатыр. Баянауылға шыға берістек жолда күрделі жұмыстар аяқталып, 10 шақырымда жер қалды. Енді қалған жерге асфальт төсеуді қазанның бесіне дейін аяқтау керек. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімі Ерлан Қошанов экологиялық мәселелерді шешу үшін бірлескен жасыл кеңес құруды ұсынды. Аймақ басшысы бейресми түрде тәуелсіз экологтармен кездесті. Экомұражай қоғамдық бірлестікте қоршаған ортаға қатысты өзекті мәселелер талқыланды. Алдымен аймақ басшысы Ерлан Қошановқа экскурсия ұйымдастырылып, бірегей жәдігерлер көрсетілді. Оның ішінде 90 жылдар облыс тұрғынын бақшасына құлаған протон зымыран тасығышының блогы да бар. Содан соң қатысушылар дөңгелек үстел басына жиналып, экологиялық ахуалды жақсарту жағдайын талқыға салды. Экологтар жасыл желектердің солуы, аумақтарды заңсыз қоқыс үйінділерімен ластау сынды ең өзекті мәселелерді көтерді. Олардың пікірінше қоршаған ортаны ластаған үшін кәсіпорындардан келіп түсетін қаражатты тиімді жұмсау керек. Өз кезегінде аймақ басшысы да өмір сүріп жатқан ортаға немқұрайлы қарамай азаматтық ұстанымдар үшін алғысын білдірді. Өздеріңіз білетін боларсыздар. Жуырда елбасы біздің аймаққа жұмыс сапарымен келгенде экологиялық жағдайды жақсарту бойынша кешендік жоспар құруды тапсырған болатын. Бұл ауқымды жұмыс. Сіздерсіз біз оны атқара алмаймыз. Мен бүгін сіздермен пікірлеріңізді тыңдау үшін арнайы кездесіп отырмын. Жиын барысында жезқазғандық түрлі түсті металлургия кәсіпорны 117 миллион ақш долларын құрайтын зиянды қалдықтарды төмендетуге мүмкіндік беретін ірі жобасын ұсынды. Оны жүзеге асыру пештерден шығатын газға қатысты мәселені толықтай шешуге мүмкіндік бермек. Облыс әкімі Ерлан Қошанов жасыл кеңес құрып, билік пен қоғамшылардың күшін біріктіруді ұсынды. Айжарқын Сейсен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қараған
қарағандылық шенеунік кабинетін ішінен жауып алып, келушілерді қабылдаудан бас тартқан. Әдеп жөніндегі кеңестің кезекті отырысында азаматтардың наразылығын тудырған мемлекет қызметшінің тәртібі талқыға салынды. Келушілерді қабылдаудан бас тартқан лауазымды тұлғаның сәрекеті әдеп жөніндегі кеңесте қызу талқыға салынды. Қарағанды облысы архитектуралық құрылыс бақылау басқармасы басшысының міндетін атқарушы Тимур Нуркенов кабинетін ішінен жауып алып, екі кәсіпкердің наразылығын тудырған. Шенеуніктің іс-қимылы ғана емес, жиындағы тәртібі де кеңес мүшелерінің ашуын келтірді. Бізді әлде бір жиының қатысушылары деп атағаныз, құрмет танытпағаныз деп ойлаймын. Сізді әдеп және тәртіп жөніндегі кеңеске шақырды. Кем дегенде, қайда шақырту алғаныңызды еске сақтау керек еді. Ал шенеунік болса, кінәсі мойындағысы келмеді, өзінің іс-әрекеттерін ақтауға тырысып, қолы бос болмаған жеткізді. Сондай-ақ ол қонақтар қабылдау күні келмегенін атап өтті. Департаменттің мәліметі бойынша мен өзім шығып жағдайды түсіндіруім керек болған екен. Менің ойымша бұл олардың жеке субъективті сенімі. Бірде бір заң актісінде мұндай жағдайда мемлекеттік қызметшінің мінез құлқын стандартты туралы нақты нұсқау жоқ. Шенеуніктің айтқан дәлелдері әдеп жөнінде кеңесті мүшелерін сендіре алмады. Керісінше мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің өкілдері сәулет құрылыс бақылау басқармасы басшысының міндетін атқарушының тікелей міндеті қарапайым азаматтардың игілігі үшін жұмыс істеу екенін айтты. Бұл жерде нақты байқалып тұрғаны, сіз өзіңізді биікке қойып тұрсыз. Аталмыш жағдайда сізге шағын бизнес өкілдері өздерінің мәселелерін айтуға келді. Ал сіз болсаңыз атом бомбасын ойлап тапқандай, есігіңізді іштен жауып алып, қарапайым азаматтарды елемейсіз. Міне осы жерден конституциялық құқықтардың бұзылуы шығады. Ал сіз болсаңыз заң актісі туралы сөз қозғап тұрсыз. Ұзақ талқылаудан кейін кеңес мүшелері бір шешімге келді. Кабинет ішінен жауып алған шенеунікке сөгіс жариялады. Айжарқын Сейсен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандының Теміртау қаласында жолаушыларға лық толы автобус жүріп бара жатқан жерінде өртенді. Жалының қатты болғаны сонша тіпті отты өшіруге құтқару қызметінің екі бірдей бригадасы жұмылдырылған. Оқиға тапатал түсте болған нөмірі 15-ші бағыттағы автобус жолаушылары жаппай сыртқа шығып үлгерген. Ал қоғамдық көлік жүргізушісінің қолдың білектері күйіп қалған. Бірақ азамат амбулаториялық емдеуден бас тартып үйіне қайтарылған. Ал оттың шығу себебін мамандар әлі анықтаған жоқ. Тек тозығы жеткен қоғамдық көлігінің техникалық ақаулардан өртенуі мүмкін деген алдын ала болжам айтады. Айта кету керек, Теміртау қаласында осыдан 3 апта бұрын жолаушы автобусы түгі қалмай жанып кеткен болатын. Джакарта қаласында өтетін Паралимпиада ойындарында 7 қарағандылық спортшы бақтарын сынайтын болады. Үміткерлер соңғы дайындықтарын пысықтау үстінде. Осы және өзге де мәліметтерді облыстық спорт және дене шынықтыру басқармасының жетекшісі Дмитрий Карпов өңірлік коммуникациялар қызмет алаңында өткен брифингте мәлімдеді. Жиын барысында Азия ойындарының қорытындыларымен жақында Индонезияда өтетін Паралимпиада ойындарына дайындық барысы талқыланды. Биылғы Азия ойындары облысымыз үшін ең ауқымды шара болды. Жарыста жерлестеріміз өздерінің жоғарғы дәрежедегі спорт шеберліктерін танытып, қанжығаларына 11 медаль байлады. 2014 жылы өткен Азияда ойындарында 9 ойын түрінен 20 жерлесіміз бақ сынаса, биыл 10 спорт түрінен 34 спортшы қатысқан. Ал 30 қыркүйек күні өтетін Паралимпиада ойындарына 7 қарағандылық спортшы аттанады. Жерлестеріміз жүзу, жеңіл атлетика, үстел теннисі және де оқ ату сынды спорт түрлерінен еліміздің намысын қорғамақ. Өңірімізде 4000-ға жуық мүмкіндігі шектеулі жан спорттың 20 түрімен айналысады. Олардың 87-сі Қазақстан Республикасының ұлттық құрама командасына кірген. Алда өтетін Паралимпиада ойындарында өз бақтарын сынап көрмек, біз оларға сәттілік тілейміз. Басқарма басшысы облыста ұлттық спорт түрлеріне де баса назар аударылып, дамыту жұмыстары қолға алынғандығын айтты. 42000-нан аса адам 11 ұлттық спорт түрімен айналысады екен. 2018 жылы ұлттық ойын түрлерінен жерлестеріміз 4 республикалық, 5 облыстық және 10 қалалық жарыстарға қатысып, жоғарғы нәтиже көрсеткен. Сондай-ақ өлкемізде асық ату тоғызқұмалақ ойындары бойынша Қазақстан чемпионаты өткізілді. Ұлттық спорт орталығының шәкірттері Қырғыз елінің Шопан Ата қаласында өткен 3-ші әлемдік көкпар ойындарының жеңімпазы атанды.
Бұл мектептің тәрбиеленушілері болашақта елімізбен қатар халықаралық деңгейдегі жарыстарда жеңімпаз болатынына кәміл сенемін. Спортпен шұғылданамын деушілерге облысымызда барлық жағдай жасалуда. Ағымдағы жыл қорытындысы бойынша Аманат арена спорт кешені, Кикушинкай каратэ орталығы, мұз айдындары мен бассейндер және үш жабық спорт алаңы салынған. Сондай аудан бойынша 30-ға тарта хоккей орталықтары ашылмақ. Ал алдағы жоспарда аймағымызда 3000-ға тарта спорт нысаны жаңадан салынып, Нүркен Әбдіров атындағы спорт кешенінде мұражай ашу көзделіп отыр. Айдар Дәуренұлы, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші қарағанда телеарнасы. Қаламызда Қарағанды облыстық терроризмге қарсы штаб жасағының қатысуымен жоспарлы оқу-жаттығу өтті. Негізгі мақсат кезгелген жағдайда ланкестермен күресуге дайын болып, білікті одан әрі жетілдіру. Онда оқиғаны хабарлау жүйелерінің жұмысымен жедел әрекет ету шаралары іс жүзінде көрсетілді. Жаттығудың сценарий бойынша радикалды діни көзқарастағы қарулы топ қала сыртындағы бос үйлердің біріне бекініп алады. Мәлімет анықталған соң жедел штаб құрылып, құзырлы орган жоспар бойынша бірден жұмысқа кіріседі. Аумақ қоршауға алынып, қауіптің бетін қайтарып, содырлар құрықталады. Бұндай жаттығулар кез келген ауа райында кез келген қимылы әрекетке дайын болуға үйретеді, дейді мамандар. Бүгін Қарағанды облысының терроризмге қарсы күрес орталығының жедел штабы құрылып, оқу-жаттығу жұмыстарын өткізді. Бұл арнайы жаттығу шынайы ұрыс жағдайында өтті. Терроризмнің алдын алу жағдайын ескере отырып, қаламыздың мемлекеттік орган қызметінің жедел әрекетімен жылдамдатылған жұмыстар жүргізілді. Оқу-жаттығу нәтижесінде Қарағанды облысының терроризммен күрес орталығының жедел штабы терроризмнің алдын алып және кез келген жағдайға дайын екендігін көрсетті. Айта кетейік, тұрғындар үрейіне жол бермей мақсатында оқу-жаттығудың өтетіндігі хабарланып, арнайы түсіндіру жұмысы жүргізілген болатын. Саяжайда өз аумағымда жұмыс жасап отырған едім. Бір уақытта көптеген техника мен әскери формадағы адамдарды көрдім. Көршімнен оқу-жаттығу жұмысы жүргізіліп жатқандығын білдім. Осындай жұмыстардың жүргізілуі нәтижесінде елімізде тыныштық пен бейбітшілік орнап отыр. Оқу-тактика қорытынсы бойынша жаттығу жұмысына 10 баға берілді. Сондай-ақ берілген тапсырма жедел әрі тыңғылықты орындалды. Террористік актілерді болдырма мақсатында бұнды жаттығулар елімізде жиі өткізіліп тұрады. Шолпан Амантай, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды циркінде белгілі аң үйретуші Мстислав Запашныйдың қойылымы бастау алды. Ресейдің халық әртісі шахар тұрғындарына жолбарыстардың қатысуымен шоу бағдарлама өткізді. Манежге цирк жетекшісімен бірге ұлы Ярослав Запашный да шықты. Мстислав Запашныйдың бағдарламасын тамашалауға келген қала тұрғындары мен қонақтары жарқын эмоция мен ұмытылмас әсерге бөлінді. Цирк жетекшісі Кеншілер қаласына гастрольдік сапармен алғаш рет келіп отырған көрінеді. Ыстығы ықласпен қарсы алған көрермендер ресейлік қонақтарды бір қуантып тастады. Олар балалармен қатар ересектерге де жағымды әсер қалдыру үшін әр уақытта 100% дайын екендерін айтады. Для нашего коллектива разницы нет, мы везде выступаем одинаково. Біздің ұжым кез келген жерде бірдей өнер көрсетеді, және біз барынша 100% дайындықпен келеміз. Көрерменге келетін болсақ, әрине барлығы бірдей емес. Дегенмен де біз барған барлық елдердің көрермендері бізді жылы қарсы алады. Жолбарыстардан бөлек көрермен сирек кездесетін жылқы тұқымдарын, иттерді және аюларын өнерін көре алды. Сонымен қатар көпшілік назарына акробатикалық трюктер мен әуе гимнастарының нөмірлері ұсынылды. Жабайы мысықтардың өнерін әкесімен бірге ұлы Ярослав көрсетті. Танымал цирк әулетінен шыққан Ярослав Запашный әлі де әкесі ұқсап, жыртқыштармен жұмыс істеуде үлкен тәжірибе керектігін айтады. Дегенмен жас өнерпаз сүйікті ісіне бар күш жігерін салуда. Ол қазір жолбарыстардың жаңа тобын дайындау үстінде. Жалғыз өзім жолбарыстармен дайындық жүргізген кезде мені түсінбей жататындары бар. Сол кезде әрине қорқыныш пайда болады. Бірақ онсыз болмайды ғой, себебі біздің жұмысымыз осы. Ал сайық мазақтар болса, кішкентай көрермендерді күлкіге қарық қылды. Шоу барысында кеш қонақтармен ойын ойнап, көңілдерін көтерді. Бір сөзбен айтқанда, цирк қойылымы балалардың көңілінен шықты. Айта кету керек, тұсаукесерден кейін цирктің ең адал жанкүйерлері сахна сыртына барып, жануарларды қызықтады. Леген ұнады,
клоундар ұнады. Клоундар ұнады. Бұл шоуда клоундар, айуды ұстаған адамдар асыраған. Сосын соңындағы адамдар жақсы көрінді. Әсіресе арыстандар ұнады, жолбарыстар ұнады. Осылайша қала тұрғындары мен қонақтары өнер ұжымының алғашқы тамаша кешіне куә болып та үлгерді. Великий русский цирк миды сергітіп, көңілге көрік сыйлауға шақырады. Қарағандылықтар шығармашылық ұжымның өнерін 21 қазанға дейін тамашалай алады. Билеттерді цирк кассаларынан немесе төменде көрсетілген нөмірлерге қоңырау шалу арқылы сатып алуларыңызға болады. Айжырқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. 25-і мен 30-шы қыркүйек күндері аралығында Қарағандыда ресейлік 1000 бас киім тері өндірушілер өнімдерінің жәрмеңкесі өтеді. Тауарлар Комиссаров 35А көшесінде суретшілер одағы ғимаратында көрсетіледі. Мың бас киім көрмесінің ерекшелігі өнім фабрикалық сапада жасалған. Өндіріс ошағы Новосибирск қаласында орналасқан. Мың бас киім өнімін өзіміз шығарып, нарық айналымына жібереміз. Осының арқасында тиімді бағамен жоғарғы сапаға қол жеткізе аласыздар. Коллекция өнімдері канадалық күзен, түлкі, маскат, күзгі қаралама және қара күзен терісінен жасалған. Қазір бас киім алуға қолайлы кезен. Өнімдер жазғы акция бағасымен сатылуда. Күзен терісінен жасалған бас киім 25 мыңнан басталады. Фин күзенінен жасалған құлақшын бағасы 29 мың теңгеден басталады. Я Ирина Салтыкова. Мен Ирина Салтыкова өз таңдауымды жасадым. Сізде 1000 бас киім жәрмеңкесіне келіңіз. Өзіңізге әдемі бас киім таңдауын жасай аласыз. Бұл жәрмеңкеден өзіңізге керек бас киімдерді таба аласыз. 25 мен 30-шы қыркүйек күндері аралығында Қарағанды қаласында өтетін жәрмеңкеге шақырамыз. Берілген мүмкіндікті жіберіп алмаңыз. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.